Өңір жаңалықтары. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің өкілдігі енді оңтүстік Қазақстан облысында жұмыс істейді. Бүгін бұл филиалдың ресми ашылу салтанаты өтті. Іс-шара аясында алғашқы баспасөз конференциясы да ұйымдастырылды. Тақырыпты Нұрлан Әлімбаев тарқатады. Шымкент жаңа әкімшілік іскерлік орталық Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің оңтүстік Қазақстандағы су жаңа филиалы брифинг шымылдығын өңір басшысы Бейбіт Атамқұлов ашып берді. Бұл өңірдің ақпараттық саласы үшін айтулы оқиға. Тұсауы кесілген қызмет филиалы аймақтағы басқармалар жұмысының халыққа ашықтығын арттыруға және жұртшылықтың мемлекет жұмысы туралы көбірек ақпарат алуына жол ашатын бірден бір сұхбат алаңына айналатынына сенімдімін. Сосын тізгін Сапарбек Тоқбаевқа берілді. Облыс әкімінің орынбасары индустрияландырудың алғашқы 5 жылдығында атқарылған жұмыстар жайын баяндады. Бағдарлама аясында жүзеге асқан сүйекті жобаларға тоқталды. Осы уақыт аралығында әр аймақтың географиялық орналасуы мен мүмкіндігі жете зерттелді. Енді индустриалды аймақ әрбір аудан қалада құрылады. Осындай индустриалды аймақтардың әрбір аудан орталығында құрылу бойынша шешім қабылданған. Бізді бұның толық қажеттілігіне, пайдалылығына көзіміз жетіп отыр. Осы тиімділікті ескере отырып, қазір таңда екі Түркістан қаласы мен Созақ ауданында толық құрылысы аяқталды. Жылдың соңына шейін тағы да 6 ауданда құрылысы аяқталу жоспарланып отыр. Осы аудандағы индустриалдық аймақтардың өзінде, қазір таңның өзінде 62 жаңа жоба тартылып, оның әзір екеуі іске қосылып отыр. Бюджеттің әрбір теңгесіне 12 теңге жеке инвестиция тартылған. Оңтүстік индустриалды аймағында жалпы құны 81,16 миллиард теңгені құрайтын 66 инвестициялық жоба қолға алынып, оның 36-сы іске қосылған. Солардың бірі Хлопкобром Целлюлоза жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Фабрика өнімінің 80% экспорттап отыр. Теңгенің еркін бағамының енгізуі біздің экспорт потенциалымыз өсуіне едәуір көмегін тигізіп отыр. Сондықтан экспорттық түсім шетелдік валютада болғандықтан теңгенің түсімі ұлғайып отыр. Соның есебінен бүгінгі таңға импорт айырмашылығы мәселесі бойынша мұнайшылар қойып отқан өнімдерімізді теңгедей бағаларымызды сақтап қалып, бұл әлемнің ірі өндіріс орындарымен бәсекелесуге зор мүмкіндік туып отыр. Шымкент әуежай маңында құрылысы басталған көліктік логистикалық орталық 2016 жылы пайдалануға беріледі. Оған 24 миллиард теңге инвестиция тартылған. Облыста бір терезе қағидасы бойынша кәсіпкерлерге қызмет көрсететін 14 орталық ашылған болатын. Олар 2,5 жылда 50 мың кәсіпкерге кеңес беріп, көмек көрсеткен. Индустрияландыру картасы өткен 5 жылдықта өте жоғары деңгейде аяқтады деп айтуға да болады. Өйткені 137 жоба іске қосылып, 11 мыңнан астам жұмыс орны ашылып отыр. Бұл өңірлер арасында ең жоғары көрсеткіш деуге де болады. Жаңа 5 жылдыққа, екінші 5 жылдыққа кірерде индустрияландыру картасына 115 жоба енгізіліп отыр. Бұның құны бірінші 5 жылдықпен салыстырғанда 5 есеге жоғары, 800 миллиардтан астам 20 мыңға жуық жұмыс орны қосылады деген жоспарымыз бар. Брифингте Сапарбек Тоқбаев журналистер тарапынан қойылған сауалдарға да жауап берді. Айта кетейік, тікелей эфирде өткен брифингтің бейне байланысына 6 облыс қосылды. Олар да өздерін толғандырған сауалдарын қойып, тұшымды жауап алды. Нұрлан Әлімбаев, Әли Мәлік, Талғат Өлебеков, Олжас Байтуб, оңтүстік ақпарат.